қытай қазақстан таможнясы жалпы негізгі бұрынғы кездерде қатты күрделі болған енді прям біз дейтін даже бір жыл күтіп қалған кез болған тауарымызды даже тауарларымыз жоғалып кету жағдайлары көп болған иә қазір енді аллаға шүкір осы карантин біткеннен кейін ә, екі жақ келіссөздер өткізу арқылы қазір өте жүйеренді бұрынғыдай жаңағы қара жол деген сияқты алдымен ақшасын көбірек бергенде өткізу деген сияқты жоқ бәрі заңды түр, түрде бұрынғыдай бүкіл тауарларды ашып тексеріп уақыт кетпейді камаздар очередьте тұрмайды жақсы өтіп жатыр дегенмен ііі шекарадан өту өткізу үшінде арнайы ә, сенімді жаңағы бұрыннан бері жұмыс жасапватқан каргулар жақсы өтіп атыр. ал енді жаңадан қосылыватқан адамдар болатын болса жеке өзіңіз оны өткізе аламын десеңіз өткізе алмайсыз жеке өзіңіз өйткені жеке бір адамның өзіне ііі жаңағыдай жиырма килограмм елу килограмм деп өте не беріп кім кез келген адам ол жерден өте бермейді жаңа тауар өткізе бермейді тек қана сенімді бұрыннан бері жұмыс жасап тұрған үлкен компания карго компанияларның ғана іі ә, яғни автоматты түрде тауарлары тез тез өтіп жатыр